Қостанайда бүгін кампус үлгісіндегі жатақхананың алғашқы іргетасы қаланды. Алюр автозауыты салып жатқан 9 қабатты нысан институт, колледж студенттері мен қаладағы кәсіпорын жұмыскерлеріне арналған. Заманауи жаңа жатақхана өнеркәсіп аймағында орналасқан, сондықтан өндірістен қол үзбей техникалық мамандарды оқытып дайындауға тиімді. Дастан Ғаппасовтың мамандығы заңгер болғанымен, 2 жыл бұрын өз қалауымен Қостанайдағы Алюр автозауытына жұмысқа кірген. Арнайы дайындық курсынан өткен ол, бүгінде техникалық бақылау бөлімінің маманы міндетін атқарады. Жұмысы көңіліне жаққанымен, баспана мәселесі қинап жүргендігін жасырмады. Жалдамалы пәтерде тұрамыз, отбасымызбен. Шындығына келгенде, қазіргі уақытта үй жалдау жағы өте қиын, қымбат, баға өсті. Мынау кәсіпорын жанынан баспана тұрғын үй салынады дегенде қуана қабылдадық. Неге десеңіз, мұнда мен сияқты жастар мұнда көп, біз үшін бұл үлкен қолдау. Алюр автозауыты қолғалған кампус түріндегі жатақхана құрылысының ауқымы кең. Жер телімімен қоса есептегенде жалпы аумағы 13,5 мың шаршы метрді алып жатыр. 9 қабатты нысанда шамамен 250-300 адам тұратын болады. Әр қайсын жеке ас үй жатын жуынатын бөлмесі бар. Компания басшылығы кампус жатақхананы студенттер мен жұмыскерлерге барынша жайлату жасау туралы шешім қабылдады. Яғни мұнда тұрғын үйден бөлек сауықтыру демалу кешені болады. Болашақта басқа да мекемелер қосылып, академиялық қалашыққа айналуы мүмкін. Өнеркәсіп аймағы кеңейіп келеді, жаңа жобалар жүзеге асып жатыр. Сондықтан қазірдің өзінде аса қажет кадр мәселесін шешудің бұл ең тиімді жолы. Жобалаушылардың айтуынша, кампустың ішінде кітапхана, компьютерлі сынып, медициналық пункт, тренажер залы жабдықталады. Ал сыртында жүгіру жолымен футбол, баскетбол алаңдары салынады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, хабар 24.